Қазақ елі монументінің маңында да мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Күн шуағына шомылған жұрт концерттік бағдарламаны тамашалады. Сахналық қойылымды көріп наурызға арналған әндерді тыңдады. Қала тұрғындары мен қонақтары бірнеше байқаулар мен жарыстарға қатысып, өз өнерлерін паш етті. Әсіресе кіртасын көтеруге құлшынғандар көп. Жас жігіттерге алпыстан асқандар да қарсылас атанды. Ертегі кейіпкерлермен суретке түскендер бар. Алтыбақан теуіп шаттанғандардың арасында балалар да жүрді. Сәбилер де сол маңнан табылды. Қол күрестіріп, ескерткіш сыйлық алғандарды да кездестірді. Қазақ үй тігіп, ас мәзірлер дайындалыпты, ал ел ерекше бір мерекенің келгенін ұқты.